Sevelecen bir cevabı, katınızın cevabı, gönlüm sizge yavadı. Kazaklıktan insan kıp tırgan ağıldın bizağiyana siyahtı kez gelgen ağıjaulıqtısının 10 sausağınan öner tamğan ol atababasının kanı tamğan elge Bayan Ölge aymağınan 1993 jılı qonı saudargan. Qazır ol 10 balanı dünyaya kelgen batırana. Otağasımen birge bugünde 39 nemere 4 şöberenin kızığın görüp otır. Qolı qalt etkende sırmaq tığıp kız jasauın dayınday. Burımdılarımdı uzatqanda bärin öz qolummen jasadım deydi. Jastayınan oymaq pen iğnenin kömegimen oyu örnek pen kömkerilgen buyum jasaudı ауыл ішіндегі әжелерден үйренген. Қол өнермен сол 10 жасымыздан баста байланысамыз біз. Одан балаларға үйретеміз. Қыз балаларын жасауына береміз. Бұны тігі үшін де 2 ай 3 ай кетеді. Арасында мал сауып кетесің, кірің болады, жуатын бала шағаң болады, екрасында қыдырып кетесің деген сияқты. Бала шағасының киім бешегі жыртылады, оны тігеді. Мына құсап қолмен тіккен уақытта бүйтіп бір жағын тігуге болады. Ал мынау керікші болады. Соған кер болады да мынаны бір жағын бүйтіп қойып бізбен бүйтіп береді. Онымен тіккен оны сыпылдатып кесетін қыздар сол 25 күнде бүйтіп қояды негізі. Осы ауылдың тағы бір тұрғыны қымбат дін ісләм қол өнершілердің көп болғаны бәсекелестікке бейімдейтінін айтады. Я сұраныс бар жерде жұмыс тағыза түседі. Матаны Астанадан әкелеміз. Бұл мата қазір арзан тұрмайды, табыс көздегенменен бір 60-70% матаға кетсе 30-40% ғана пайда көрем. Бұл енді мен пайда көрейін деп келмейміз, былай қарағанда дәстүрімізді жоғалтпайық деген ниетпенен ары қарай жалғастырып жатырмын. Біз бұлай бүйтіп жалғастырып тіге берсек, алғашқы бізді көрген соңғы бала шаға келіндеріміз осылай жалғастырып енді тігіп кетеді. Дәстүрімізді ұмытпайды. Қазақ еліне 2016 жылы Қытай елінде Шинжан, Алтай, Көктоғай елінен келген. Бұрындары кішкентайымнан осы қазақтың қол өнерін жақсы көрем, істей білем кішкене кезінен, бала кезінен. Қазір де сол халықтың тапсырысына қарай істеп жүрміз сол. Төр жастық, бөстіктерімді дөңгелек тапсырыс жақсы. Ұлттық киім шығарамын, заманауи киімдер тігемін. Қазақ деп келдік өз ата мекеніміз деп, өз еліміз деп, балаларымыз осы жақтан білім алсын деп келгенбіз. Бір қарағанда мына бұйымдарды қолдан тігілген деп айту қиын, тура бір сурет туындысы сияқты. Ал шын мәнінде бұл кейіпкеріміз Гүлмираның өзі жасаған дүниесі. Оны мынадай әйнекке салып қабырғаға да іліп қоюға болады. Кестенің түр-түрін де кезіктіресіз. Айта кетейік, осы ауыл тұрғындарының 80% Моңғолия мен Қытайдан көшіп келген қандастар. Аумақта 15 шақты отбасы бірігіп, ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативін құрыпталған. Осы арқылы мал шаруашылығын да өркендетіп отыр. Бір сөзбен айтқанда, ата мекенін аңсап келген ағайын қол қусырып қарап отыру дегенді білмейді. Береке мен бірліктің арқасында кәсіптерін дөңгелетіп, ырысын молайтып отыр.